Баршаларыңызға сәлем, құрметті оқушылар. 8-ші сыныптың химиясы, 2-ші тоқсан, 2-ші БЖБ жұмысы, химиялық реакциядағы энергиямен танысу бөлімі бойынша БЖБ жұмысының шығару жолын бірге орындайық. Бірінші тапсырма: көміртек оттекте жанғанда түзілетін көміртек диоксидінің формуласын белгілеңіз дейді. Яғни диоксиді деп тұр. Значит, ол жерде жауабы СО2 болады. Мынау ди деген сөз, ол екі оттек бар деген мағынаны білдіреді. Көміртекті отында, оттекте жанғанда күйе, иіс газы, көмір қышқыл газы түзіледі. Көміртек моноксиді және диоксидтерінің түзілуін сәйкестендіріңіз дейді. Бірінші иіс газы, СО. СО түзіледі оттек жетіспегенде. Түссіз иіссіз өтеулі газ металлургияда тотықсандырғыш ретінде қолданылады. Сонда жауабы 3, 4, 5 болады. Ал СО2 газы, көмір қышқыл газы органикалық заттар жанғанда немесе шірігенде, оттек артық мөлшерінде жанғанда түзіледі. Бірінші, екінші вариант көмір қышқыл газы үшін дұрыс вариант болып табылады. Ары қарай кеттік. Үшінші сұрақ: парниктік эффектінің пайда болу себептеріне мысал келтіріп түсіндіріңіз. Атмосфераға көмір қышқыл газы сияқты парниктік газдардың шығарылуы басты себебі болып табылады. Парниктік эффектінің шешу жолдарын ұсыныңыз. Біріншіден, атмосфераға газдардың бөлінуін азайту. Екіншіден, ормандарды кесу көлемін қысқарту және көбеюін қамтамасыз ету. Яғни олардың көбеюін, ормандардың көбеюін қамтамасыз ету. Сөйлемді толықтырыңыз. Үшінші тапсырмада жылу бөле жүретін реакциялар экзотермиялық деп аталады. Экзотермиялық. Ал жылу сіңіре жүретін реакциялар эндотермиялық. Реакциялар деп аталады. Бөлінетін немесе сіңірілетін жылу мөлшері реакцияның жылу эффектісі деп аталады. Ары қарай соңғы төртінші тапсырма. Жер бетіндегі кең тараған химиялық қосылыс ол су дейді. Суды сутегінің негізгі шикізат көзі ретінде қарастыруға болады, бірақ ол үшін суды суретте көрсетілгенде электр тоғының көмегімен ажыратуға болады дейді. Осы кезде 572 килоджоуль моль энергия сіңіріледі. Осы реакцияның термохимиялық реакция теңдеуін жазып көрсетіңіз дейді. Суды сутегінің негізгі шикізат көзі ретінде қарастыруға болады. Яғни бұл жерде біз не істейміз? Суды ыдыратамыз. Сол уақытта сутегімен оттек алынады. Және сол кезде 572 килоджоуль моль энергия сіңіріледі деп тұр ғой. Сіңіріледі дейтін болса, бұл жер минус 572 килоджоуль моль болады. Яғни сыртқы ортадан энергия сіңірілетін болса, ол эндотермиялық реакция болып, мына жер жылуымыз минус Q болады. Реакцияны теңестіріп жібереміз. Енді келесі тапсырмада сутегі мен оттегі газы әрекеттесіп, су түзілетін кезде химия реакция энергиясы қалай өзгереді дейді. Ал енді керісінше болады. Керісінше реакция наоборот болатын болса, сутегі мен оттегі әрекеттесіп, су түзілетін болса, онда наоборот бұл жерде жылу сыртқы ортаға бөлінеді. Энергия тұрғысынан реакция типін ажыратып жазыңыз дейді. Реакция ол кезде экзотермиялық болады.
реакциямыз экзотермиялық реакция болады. Міне осымен бұл жүк жұмысы орындалу аяқталды. Баршаларыңызға сәттілік. Жақсы балаларыңызға тілектеспін.